Assalamu alaikum Təlim TV arnasının turaqda körülmenlere tikili ifirde mağızda mesele badarlaması. Bugün tağı da bir mağızda meseleyene kötürmek işimiz. Bugünkü tağırıbımız, kuşatlarımız joğalsa ne istiyemiz deyip atalat. Şunda da kuşatlı joğaltu bärimizden basımızda boluğu mümkün jağday. Ol kezde ne istiyerimizde anıq bülüğü üçün bugünkü badarlamanı imdastırıp oturmuz. Al men bugünkü ifirin konaqlarımın özlerinizde tanıstırıp öteyim. Bugünkü ifirimizden Konağı Almaty qalası Alatau ауданы халыққа қызмет көрсету орталығының маманы Гүлнұр Әуесханқызы. Сондай-ақ Алматы қаласы Алатау ауданы халыққа қызмет көрсету орталығының маманы Раушан Асылбекова. Кеш жарық. Кеш жарық. Қош келдіңіздер. Рахмет, көрдік. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай, жақсы ма? Жақсы. Жақсыдар ма? Енді шында да бүгін тақырып өте жақсы келді ғой деп ойлаймын өзіме, өйткені менің басымда да құжат жоғалту деген бірнеше рет болған. Өзімде талай бардым. Бұл жерде енді бірақ біз мүмкіндігінше барлық құжаттарды қамтуға тырысайық. Жалпы құжатты жоғалту деген жағдаймен сіздер жиі шарасыздар ма? Ондай көп болады шығар. Негізі ол бірінші кезекте құжатты жоғалтқанда не істеу керек? Содан бастасақ. Кей қандай құжат болса да. Бізге мысалы біз халыққа қызмет көрсету орталығы болғаннан кейін бізге қайталама құжаттарға өте адамдар жиі келеді. Оның ішінде жаңа балам туу туралы куәлігін жоғалтып алдым, болмаса жеке куәлігімді, жеке паспортымды жоғалтып алдым, үйдің құжаттарын жоғалтып алдым. Әртүрлі салада жаңағы мемлекеттік қызметтер көрсетеміз ғой, сол саланың бәрін қағаз түрінде болғаннан кейін көп адам қазір келіп жатады. Оның цифровой түрде бар документтерін, мысалы құжаттардың бәрін. Соның бәрін бізден қайталама алуға болады. Жоғалған құжаттардың бәрі қайталама алынып, қайтадан восстановить етіледі дейді ғой, солай болады. Қалыпқа келтіруге болады. Енді олардың барлығын қалыпқа келтіру, енді әлбетте қазір енді электронды құжат бар, басқа бар, былай айтқанда жеңіл деп ойлаймыз ғой, бірақ дегенмен барлығы бірдей оңай қалыпқа келе ма, әлде бір әуре болатын құжаттар бар ма, соның бәрін қазір жеке-жеке тоқталсақ. Әуре болатын құжаттар жоқ. Бізде қазір бәріңіз білесіздер, Қазақстан қазір цифрлы. Цифрлық жүйеде бәрі бар, бүткіл құжаттардың бәрі. Егов Мобайл деген не базамыз бар мысалы. Мобильдік. Сояқта да бүткіл документі цифровой бар. Мысалы келіп жататын болса, бізде 10 жылдың көлемінде бүткіл мемлекеттік осы орган өздерінің архивтік бүткіл документтерді енгізіп қойған. Бұрынғыдай қиындық жоқ. Мысалы туу туралы куәлігіңіз жоғалттыңыз, сіздің әкеңіз дейік, мысалы 50 жыл туылды. Ол қай жақта туылды? Семей қаласында болса, оны біз Семейден тікелей Семейге жібермейміз. Қай ауданға келіп тұр мысалы? Біздің ауданға келді ғой, Алматы қаласының Алатау ауданына. Біз 5 күннің ішінде оны орындап, құжатын қолына береміз. Тиісті мемлекеттік бажын төлейді. Сол кезде бұл жақтың ең оңайы қазір мына цифрлық жүйе. Біздің АХАЖ бөліміне түсті. АХАЖ бөлімі оны алды да 5 күнде жауап берді. Өйткені АХАЖ бөлімінің цифрлық базадан ала салады. Бәрі енгізілген. Қазір өте оңай. Қорқудың қажеті жоқ, документ жоғалттым деп әуре болудың да қажеті жоқ. Жақын халыққа қызмет көрсету орталығына барса болды. Тағы бір мысал келтірсем, енді Гүлнұр айтып кеткендей, барлық құжаттарды оңай жаңағы тел нұсқасын, қайталамасын жасау. Соның ішінде менің тоқталғым келіп отқаны жылжымайтын мүлікті құқығын белгілейтін құжаттар. Ең басты мына қарапайым халық болса да, жалпы жаңағы сана сезімі бар, білімі жоғары адамдар болса да, өте сондай бір жоғалса үйдің мүліктің құжаты қатты бір уайымға салынады да. Соны да бір айтты. Енді ол шын. Жеке куәлігін жоғалтса, туу туралы куәлігін жоғалтса, үйтіп алаңдамайды. Анау біреу үйдің құжатын жоғалтсам, үйінен айырылып қалады, біреу барып жаңағы кредит алып қояды деген бір уайым бар да. Соны айтқым келгені осы жылжымайтын мүлік құқықтарын мемлекеттік тіркеу заңына сәйкес, яғни 2007 жылғы 26 шілдеде 310 нөмір бойынша заң бар біздің Қазақстан Республикасының, соның 36 бабына сәйкес жылжымайтын мүліктің құқықтарын белгілейтін құжат жоғалған жағдайда сол тіркеу органының архивінен ол шығады. Сол архивтан тел нұсқасын беру арқылы рәсімделеді. Ол қалай? Ол жаңағы өзінің тұрып жатқан мекенжайы бойынша халыққа қызмет көрсету орталығына барып өтініш тапсырады. 601 теңге мемлекеттік баж салығын төлейді. 3 жұмыс күнінде
біздің жаңа халыққа қызмет көрсету орталығының құжат беру бөлімінен алады. Ол бір жаңағы қалай алатын. Екінші бір тәсілі. Бір тәсілі. Екінші бір тәсілі қазір Гүлнұр айтып кеткенде барлығы цифрлық жүйеге енгендіктен нотариус дегендерді барлығы біледі. Сол нотариустарда 2013 жылдан бастап нотариалдық бірегей ақпараттық жүйе арқылы мемлекеттік органға тіркеуге жіберу, яғни ENIS базасы деп атайды. Сол база арқылы жаңа сатып алу шартын, мұрагерлікке алған шартын, сыйға берген шарт құжаттарды нотариус өзі жібереді. Ондай құжаттарды жоғалтып алған жағдайда ол мемлекеттік органда жаңағы архивінде копиясы, көшірмесі ғана шығады да, сол себептен ондай құжаттар нотариустың өзіне барып тел нұсқасы алынады. Фирмалық бланкта тел нұсқасы алынады. Алынған тел нұсқаны келіп халыққа қызмет көрсету орталығына жаңағы 1202 теңге төлеп тіркеуге жіберіледі. Яғни ешқандай қазіргі таңда да айтарым, ешқандай қиындығы жоқ. Яғни жеке мүлік белгілейтін құжат жоғалса да, жаңағы гос актісі дейміз ғой жердің, және техникалық паспорты жоғалса да, барлығы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы тапсырылады, бажы төленеді, алынады. Ешқандай қиындығы жоқ, уайымдаудың қажеті жоқ. Бәрекелді, осы жерде енді бір заңды сұрақ туындайды. Енді бүкіл дүние электронды форматқа ауысып жатқан кезде, ақыры оның электронды нұсқасы болса, ол енді әртүрлі адамның табиғаты болады, шынымен жаңа жоғалтуға бейім адамдар болуы мүмкін. Қағаз құжатты ұстамай ақ қойса бола ма? Мысалы, құжат немесе. Болады. Оның яғни мүлдем бас тартуға немесе бір тек қана осы тіркеп қойса, әлде ол бәрібір белгілі бір деңгейде болу керек па? Болады болғанда бұл жағдайда айтқым келіп отқаны, именно мүлікті белгілейтін құжат ол бар, қағаз жүзінде бар. Ол бар. Оның тіркеуі ғана электрондық цифрлық қолтаңба арқылы тіркелген, мемлекеттік тіркеуден өткен. Бірақ ол құжат бар. Оны сіз алып тастай алмаймыз, ол бар. Ол әлі талап бар, ол талап бар. Даже жердің актісі де электронды түрде беріледі, бірақ ол беріледі. Ол электрондық кабинетінен алынады, өзінің электрондық қолтаңбасы арқылы жіберіледі, бірақ ол бар. Қолға беріледі. Техникалық паспорт. Электронды түрде, бірақ ол бар. Тағы да. Әлі талап бар. Себебі ол мүлікті, жердің мүлігі болса да, үйдің мүлікті құжаттарын болса да, жаңағы банкке кепілдікке қояды. Жаңағы. Бір физлицо дейміз ғой, сол адамдарға кепілге қояды. Жеке тұлғаға. Сонда ол құжат беріледі. Ол құжат қолдарында болады, оны сұрайды. Сол үшін ол қолданыста әлі бар. Цифрлық жүйеге енгенмен электрон барған. Алдағы уақытта бірақ алынуы мүмкін бе? Өйткені мысалы бізде қазіргі жол ережесіне байланысты кейде осы адамның көлік айдауды куәлендіретін құжатын алып көрсетпесе болады, электрон нұсқасы болса болды деген бір заңдар шығып жатыр ғой қазір. Сол сияқты бұл үйге қатысты құжаттардың да болашақта болмай бар. Болашақта сондай жүйеге көшетіні болады. Ол бір жеке кабинетінен барлық құжат қазір де шығып тұрады. Бірақ шығып тұрғанда туу туралы куәлік сияқты, неке куәлік шықты сияқты сүйретпейді, шықпайды. Көрдіңіз ба? Оған әлі жеткен жоқпыз біз. Тіркеліп бәрі қағаз жүзінде тұрады. Яғни оған бір ыңғайлы бір жүйесі, өзінің бір көрнекілігі реттеліп барып. Реттеліп, бірақ оған келе жатырмыз да, біз қазір E-Mobile приложениесін ашсаңыздар да, жанұя дегенде де, жеке куәлігіңіз шығып тұрады, балаңыздың куәлігі шығып тұрады, барлық шығып тұрады ғой. Жеке кабинетте де мәлімдемелер тұрады. Ал мына мүліктік құжаттың анықтамалары бәрі шығады да, бірақ құжат қолында болады. Құжаттың өзі шықпайды, бәрекелді. Бізге хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен, ендеше сол көрерменіміздің сауалына құлақ түрейік. Алло, сәлеметсіз. Саламатсыз. Мен Алматы облысы Талдықорған қаласынан хабарластым. Менің әпкем Жұмысова Гүлнар 1999-дан бастап бізде онда сен жоғалтылама. Енді қазір соңға барып қалай бастан әрекет ет десек, ем керек дейді. Ол ем біз білмейміз ғой, ол жатқа білмейді. Бұрынғы қазіргі паспорт емес, бұрынғы онда сен 4+ Енді ол кісі өзінің жергілікті көші-қон полициясына, жаңа халыққа қызмет көрсету орталығында көші-қон полициясының мамандары бар. Өйткені ол кісіні сол кісі екенін дәлелдейді.
бұрынғы формуляр дейді, соның көтереді, соның бәрін қарайды. Ол сұрақ негізі тікелей соның біздің қалға қызмет көрсету орталығының қызметкерлеріне жауап бере алмаймыз. Өйткені оған көші-қон полициясы жауап береді. Соның өз мамандар бар. Бекітілген 2-3 маман отырады. Өйткені біз ішкі істер басқармасының базасына кіріп, жаңа кісінің осы кісі ма, ол кісі емес пе анықтай алмаймыз. Ол өтініш жазатын болса, ол қаралады и жаңағы жеке куәлігін қайтадан алуға болады. Бәрекелді. Енді ол өте жақсы сұрақ болды. Енді айтып отыр ғой, бұрынғы ескі құжат не деген сияқты. Мынау жоғалтуға байланысты бір оралсақ, осы сіздердің бір жұмыс тәжірибелеріңізде бір қиындық тудырған осындай бір жағдайлар болды ма? Мысалы, мен кейде ойлаймын да, айталық қазір карантин шараларына байланысты, осы пандемия кезеңіне байланысты көптеген адамдар өмірден өтіп жатыр. Енді сол өмірден өткен адамның құжаты жоғалып кетсе, мысалы, үйге қатысты, кейде енді ол дүние мүлік деген нәрсе қалған адамдарға бір мұра, оны бөлісу деген мәселе болады ғой. Сол кезде үйдің құжаты жоғалды, оның иесі өзі бар көрек деп айтайын десеңіз, иесі өмірден өтіп кеткен деген сияқты жағдайлар болса, ол мәселелер қалай шешіледі? Ол негізі шешілуі мүмкін ба? Иә, егер қайтыс болған кісінің құжаты жоғалып кеткен болса, онда ешқандай қиындық туындамайды. Себебі заң бойынша қайтыс болған адам жаңағы өзінің әйелі немесе күйеуі екінші топтағы жаңағы нелер, наследниктер дейміз ғой, мұрагерлер, балалары барып өтініш жазады, нотариусқа жазады. Ол нотариус болғанда қайтыс болған кісінің тұрғылықты тіркеуде болған жағында нотариусқа барып өтініш білдіреді. Сосын 6 ай ішінде нотариус мұрагерлерді анықтап, құжаттары жоқ болған жағдайда 6 ай қайтыс болғаннан кейін, толғаннан кейін жаңағы свидетельство на неимущественные права дейді, енді орысша айтқанда соны береді. Ол не, ол жаңағы мұрагерлерге беріледі. Әр халыққа қызмет көрсету орталығына барып, жаңағы өзінің мүлікін жаңағы растайтын құжаттарды тел нұсқасын шығаруға берілетін құжат. Сонымен халыққа қызмет орталығына келсе, жаңағы алдындағы мен айтып кеткендей 36-шы бапқа сәйкес бір барлығын қайтадан тел нұсқасын алып береміз. Яғни жаңағы кісінің өзінің бір иеліктерін, ол кісінің хақылары өздерінің мұрагерлеріне қарай мұрагерлері арқылы жүреді. Бірақ мұрагерлерді анықтайтын нотариус. Нотариустың өзінің заңнамасына сәйкес жүргізілетін нәрсе. Бірақ нотариус сол құжатты берсе, ары-қаратай жұмысы халыққа қызмет көрсету орталығынан бітеді. Қарапайым тілмен айтқанда, жаңа қайтыс болған адамның заңды өкілі деп бекітіп береді нотариус. Мысалы, сіздің әкеңіздің бүткіл құжаттарын жоғалтып алды, үй деген кезінде жартылай үй салды да, ол заңды сыпай қалды, болмаса бір жарым жолда қалып қалды мысалы үйдің документтері жасалынбай. Ол кісі мысалы қайтыс болып кетті. Өзінің баласына болмаса сенімді өкіліне нотариус бекітіп береді. Мына кісі қайтыс болған адамның сенімді өкілі деп. Сол құжатпен біз кез келген құжатты қабылдай береміз қайтыс болған адамның атынан. Сондай болады. Бәрекелді, үлкен рахмет. Енді мынау ақыры құжаттар туралы, үй мүлік туралы мәселе қозғалып жатыр ғой. Бір нәрсені сіздерден сұрап кетсем, мынау қазір бір жағы Құдайға шүкір деп айтайық, елдің арасында қосымша пәтері бар, үйі бар адамдар бар ғой енді. Оны бір жалға беріп отырған адамдар бар. Сол осы нәрседе біз енді көп жағдайда, яғни қарапайым халық көріп отқаннан кейін соларға пайдалы болады деп ойлаймын. Көп жағдайда осы дүниенің бір құжаттарын толық реттемейтін сияқты да, яғни сол пәтерді жалға берудің жолы, ол өзі бір заңнамаға сәйкес қалай болу керек, ол бір толық бере ала ма, жоқ әлде мысалы әрбір адам соны бір заңдастырып бергісі келеді да, яғни ол үй өзінің атында, бірақ оны осы пәтерге жалға беруін бір кәсіп ретінде тіркегісі келуі мүмкін. Сол кезде халыққа қызмет көрсету орталығы бір көмек көрсете ала ма? Ол сіздерге келуі керек пе? Жалға беру болғанда мысалы ол енді предпринимательство дейді ғой, жеке кәсіпкерлікпен айналысады деген сөз ол. Яғни ол жерде өзінің жекеменшік құқығы бар. Оны мысалға айтайын, маған жалға берді. Ол жалға беру үшін жалға беру шарты деген жасалынады. Заңда жаңағы мен жоғарыда айтып кеткен заңның 21-ші бабына сәйкес жаңағындай жалға беру шарты тіркелінеді. Тіркелінеді, егер ол бір жылдан астам уақытқа жасалған болса. Бірақ ол бір жылдан астам шартты қалай жасайды? Ол үшін ол адамның жеке кәсіпкер ретінде, ипі ретінде, немесе бір ТО дейміз ғой, сол ретінде бір
жеке бизнес дейді жаңағы кәсіпкерлік, кәсіпкерлігін растайтын құжаты арқылы ол жаңағы жалға беру шартын жасай алады. Соны біз халық қызметі көрсету орталығына келіп тіркейді. Тіркеу ол 3 жұмыс күнін алады. Баж салығы оның мүліктің объектісіне байланысты. Егер ол квартира дейді ғой жаңағы, пәтер берсе 1202 теңге төленеді, 3 жұмыс күнде тіркелінеді. Егер ол жеке тұрғын үй берсе жерімен, оған 2405 теңге төленеді. Сол сияқты жылжымайтын мүліктер бар, көбінде соны алады жаңағы кәсіпкерлікпен айналысатындар. Не жилой помещение дейді ғой, жаңа тұрғын емес. Yeah, жалға беретін кеңселер. Кеңселер болады. Магазиндер. Бір магазиндер әртүрлі түрде кеңселер. Yeah, yeah, олардың да баж салығы соған байланысты кішкене қымбаттау жүреді. 8,5 МРП, 10 МРП мен тіркеледі. Яғни барлық тіркеуден өтеді. Бірақ ол тіркеу екі сторананың, екі жаңа жалға беруші мен жалға алушының келісіміне байланысты жүреді да. Бірақ заңда қарастырылған бір жылдан астам уақыт болса, ол тіркелуге тіркеледі деп. Тиістелмеген тіркеледі деген. Заңда сәйкесіп тұрған. Ал енді келісіп екеуіңіз тіркелдіңіз келме, тіркеуге болады. Ешқандай қиындығы жоқ. Яғни ол аса бір міндет нәрсе емес. Аса бір міндетті нәрсе емес. Ол жалға беру шартын жеке екеуі екі аралық шарт жасалса болады, немесе нотариалды түрде куәлендіріп жасаса болады. Нотариал түргені де біз халыққа қызмет көрсету орталығы кеп тіркейді. Жеке екі аралық екеуінің арасында болған жаңағы шартты да біз халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы тіркелінеді. Ешқандай кедергі жоқ. Бірақ ол заңды тіркесе. Бәрекелді. Үлкен рахмет, Алла разы болсын. Шынында да бізді көріп жатқан көптеген көрермендерімізге пайдалы болды ғой деген ойдамын. Енді жаңағы құжаттар мәселесіне тағы да бір соғып өтейік. Осы құжаттарды қалпына келтіру мәселесінде енді адамдардың қазір енді уақыты қарбалас, әртүрлі кезеңдерден өту керек болады. Жаңағындай мысалы халыққа қызмет көрсету орталығына бірден бару мүмкіндігі болмауы мүмкін. Мұндай жағдайда енді қолында құжаты болмағанмен электронды түрде өзінің бір ұсыныстарын, осы бір алуға деген өзінің тапсырыстарын электронды түрде жасай ала ма? Оған бір қандай қадамдары бар? Яғни соны бір мысалы қандай құжаттарды айтып отырсыз? Сол бәрі жоғалған құжаттың жоғалған. Иә, ол жаңағы тел құжат дейді ғой. Жаңа жеке куәлік ол тек қана адам жеке басын куәландыратын кезде ғана беріледі. Ол кәдімгі халыққа қызмет көрсету орталығына келіп өткізеді. Ал туу туралы куәлік, жаңағы неке туралы куәлік, әкелік құқығын көрсету туралы куәлік оның бәрін ЕГОВ базасы арқылы өзінің электрондық несімен кіріп қолтаңбасымен өткізе берсе болады. Өзіне қай жақ жақын халыққа қызмет көрсету орталығын белгілесе, сол жаққа түседі дайын құжат, сол жақтан барып алып кетеді. Яғни мүмкіндік пайда. Бәрекелді, бізге хабарласып отқан тағы да көрерменіміз бар екен. Келесі кезекте соған берсек. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Бұл мәселесіне сұрақ қойыптымын. Мені қазір облыстық биқатынастарына барып едім, ол жерден оның ішінде шаһарында мынау не бар екен, құжаттарға жауап бергендер, ол жерден Қаратау ауданына жіберді. Қаратау ауданынан Дулатиға жіберді. Дулатидан Қажымұқанда ұстанға жіберді. Аяғында мен сол жерде үшін шығардым. Мен сіздер мені анда мында не алыңыздар дедім. Менің ойымша мен сіздерге Нұр Отанға шағынамын деген ойбай деп сол жерде басшымама мені ертіп жетектеп мен құжаттарымды қабылдады. Мен сол құжаттарымды қабылдағаннан кейін бізге екі апта өтті. Мен 17 күннің ішінде жауап беру керек маған. Мен ол астанадан келіп жұмыстарымды бәрін тастап келіп отырмын ол шымкентке. Сол кісінің сұрағын түсінбедік. 12 күн не жауап беру керек? Бұл кісі құжат әкімнің қаулысын шығарамай жүрген шығар бұл кісі. Мен негізі кішкене мынандай ана госактының мерзімі өтіп кеткен екен, енді оны не тапсыра алмайды не. Мен жауап берсем түсінген сияқтымын бұл кісінің сұрағын. Жаңағы жер құқығын растайтын құжат жеке меншік құқық болады және жалға беру құқығы болады. Бұл кісіде 10 жылға берген жалға беру құқығы. 10 жыл өткеннен кейін
o kısı jana әкімшілікке хат жазып барлық құжаттарын тапсырып өтініш жазу керек еді. Маған жалға беру мерзімін ұзартуыңызды сұраймын деп. Бұл кісі оны істемеген. Қазір ол қызмет түрі халыққа қызмет көрсету арқылы істелінбейді бірінші жұмысы. Ол кісі электронды жүйе, яғни электрондық мемлекеттік портал арқылы өзінің ЭЦП электрондық қолтаңбасы арқылы жаңағы ақ қағазға өтініш жазып әкімнің атына облыс әкімінің атына хат жазып, артына барлық қолындағы бар құжаттарын бірге сканировать етіп, электронды өтініш беру керек еді. Электронды өтініш өзі тез қаралады. 3 күннің ішінде ол тіркеліп, жаңағы әкімшілікке түседі. Содан кейін әкімшілік оны бір ай қарастырады. Бір ай қарастырғаннан кейін жаңа қызмет алушыға хабарласып, ол жерде управление земельных отношений дейді ғой, сол шақыртылады. Егер созу керек болса, ол кісіге жаңадан қаулы беріледі. Қаулы, шарт беріледі жаңағы. Договор аренды дейміз, соны беріледі. Сол екі құжатты алғаннан кейін барып, жақын арадағы халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, гос актісін алуға 4 жұмыс күніне 6200 теңге төлеп тапсырады. Гос актісін алғаннан кейін екінші этапы халыққа қызмет көрсету орталығы тіркеуге тапсырылады. Бұл кісінің екінші мәселесін түсінбедім. 12 екі апталық кім қабылдап, екі аптаға қайда жіберілді? Ол сондағы ең соңғы екі ақ жұмыс жасалатын. Бастапқы қаулы мен шартты әкімшіліктен алынады. Ол электронды түрде қазір тез қарастырылады. Немесе акиматтарда, енді облыстың әкімшілігін білмеймін, біздің Алматы қаласының әкімшілігінде жаңағы онлайн ашық деген канцелярия болды ғой. Сол жерді қазір электронды қылып, біздің халыққа қызмет көрсету орталығы сияқты операторлар қабылдайды. Сөйтіп те қабылданады. Екі жол бар оның қабылдану өтінішін. А бұл кісі қайда өткіз жүрген? Сол екі апта сонысы түсініксіз. Бірақ ол Алматы қаласында қиын емес. Бір жарым ай, екі айда ол уже алып, бізге келіп құжатына тапсырады. Бұл сен оңтүстік Қазақстан облысынан хабарласып тұрған сияқты, өйткені сөзіне қарағанда Шымкентке келдім, Астанадан құжатын тапсырып жатырмын деп жатыр ғой. Шымкенттің әкімдігіне электронды жіберу керек бұл кісіге. Облыс әкіміне электронды жіберуге тез қарастырылады, электронды қолтаңба арқылы. Өте тез. Ешқандай қиындық жоқ. Бұл кісі просто ана цонға барған, әкімшілікке барған, сөйтіп түсінбей жүріп қалған сияқты ғой өзі. Бәрекелді. Енді осы жер дегеннен шығады ғой. Кейде енді біз қарапайым халық ретінде мені бір алаңдататын дүние, қазір бізде Құдайға шүкір осы электронды үкімет дейміз, алдыңғы қатарлы электронды үкіметтердің бірі болып есептеледі әлемде, менің білуімде. Бізде көптеген осы құжат мәселелері басқасы ретінде реттелген ғой. Халық, қарапайым халық кейде өздерінің құқықтарын өздері толық білмейтін сияқты. Яғни жаңағы бір жер алу мәселесінде, басқа мәселеде деген сияқты. Сол ел біле бермейтін, осы бір енді сіздер хабардар жатасыздар ғой, соңғы осы бір қандай жаңалықтар бар? Яғни қазір қарапайым халық, бізді тыңдап отырған көрермендер болса, мынандай қадамдар жасасаңыздар, осындай дүниеге жете аласыздар деп не айта аламыз? Кейде мысалы бір жер мәселесі болады, басқа болады, бір жер алуға болады деген сияқты, немесе осындай бір кәсіппен айналысатын болса, бір осындай жерлерге арыз тастаса, арнайы бір жерді жалға алады деген сияқты бір дүниелер бар ма? Біз енді көп жағдайда өкінішке орай қарапайым халық осының бәрінен бейхабар болып жатады ғой. Соны сіздердің өз аузыңыздан сондай бір жеңілдіктер немесе бір мүмкіндіктер болса, соны білсек дегенді. Жер мәселесі өте қиын мәселе ғой шынымен де. Бірақ енді бізде жердің мәселесінде бір ерекше бір жаңалық бар деп айта алмаймын, бірақ енді жер кодексіне сәйкес әр қазақстандық бір тиесілі 10 соттық жерге өзі тиесілі дейді. Бірақ оны бар, ол кодекста бар ондай. Бірақ ол енді бір 13-14 жылдары осы бізде сондай болды. Массовый дейді ғой, бүткіл халық кеп өтініш білдірем, осылай жер беріп жатыр екен деп келді бір-бірінен естіп. Сонда біз оларға түсіндірдік та, Алматы қаласында аласыз, біздің әкімшіліктен Алматы қаласынан бос жер жоқ. Егер сіз бос жер өзіңіз белгіленген жерді білсеңіз, болады ғой, бір мысалы көрші жері қоршаусыз жатады, немесе оның иесі жоқ, қоршауы болмаса да сол жерді білсеңіз, сол жердің координатын алып, соны өтінішке жазып әкімшілікке тапсыруына мүмкіндігі бар. Оны да әкімшілік бір ай шамасында қарастырып жауабын береді. А басқалай енді бір ерекше жер мәселесі бойынша
Her kimin özünün jeke kukuğu satıp alıp alıp atıp biri jalga alıp atıp baskalay jer meselesinde. Aa, baska oblıstan alıp mümkünlük bar ma? Mesela onu sattık da mesela Almat'tan alılmağan jadayda mesela baska qaladan. Енді мен сізге айтайын, енді ол вообще заңда жазылғанмен. Жоқ, енді әр мысалы мен өз басым ауылда тіркеуде болғандықтан, ауылдың азаматы болып сол жерде жұмыс жасап бастапқыда жүргендіктен, әкімшілік арқылы өтініш білдірдім, жер берді. Тиесілі 10 сотық жерді қаулы арқылы берді. Ал егер сіз Алматыда тұрып, Алматыда тіркеуде тұрып, Алматыда жұмыс жасап отырып, сіз қалай облыста барып жер сұрай аласыз? Яғни ол тіркеуге байланысты, иә? Тіркеуге байланысты сосын сол жерге елге сіз қызмет ету керексіз қой деп ойлаймын да енді. Адамның бір логикасына байланысты қойылса, ойланса дегенім ғой. Бәрекелді, бізге хабарласып отқан тағы бір көрерменіміз бар, соған кезек берсек. Үйімін сатып, үйім қайтып шығып кетті да. Оның қажайын. Бұл конфликт продаж берген. Соның уақыты өтіп кетті ғой. Соны қалай оформ жетсе болады? Яғни, жерді біріктен алған, иесі қайтыс болған, көпілі, яғни сатып алу мен... Сатып алу шартын бар деп тұр ғой. Я, сол шарттың бірі уақыт өтіп кеткен дейді. Сатып алу шарт қалай өтеді ол? Өтпейді оның уақыты. Мүмкін тіркелмеген сатып алу шарт шығар. Егер 2013 жылдың алдындағы рәсімделген құжат болса, ол әрбір жаңағы цон арқылы, халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы тіркелінеді. Ал енді бұл кісінің сатып алу шарты қай жылы жасалған? Мүмкін ауызша жасалды ма? Жай қарапайым халық бар, бізге де келеді. Егер қағазға жазып алып кеп. Қолында болса, жаңа жылына қарасын. Егер 13-14 жылдар болса. Ал егер ауызша болса? Ауызша болса сот арқылы. Сотқа жүгінеді. Соттың шешімін тіркейді. Сот өзінің жаңа кісінің пайдасына шешіп беретін болса, онда куәгер ретінде жаңағы үйді алып жатқан кезінде куәгер болады ғой. Енді бірінші туысқандар емес, көршілері, басқа адамдар. Сол бәрі қосылып сотқа көрсетіп жазатын болса, соттың шешімі сол кісінің пайдасына шешіліп тұратын болса, біз оны тіркеп береміз. Тіркеп береміз. Жоқ, сатып алу шарты бар деп тұр да бұл кісі. Сол үшін мен бұл кісіге айтатыным, сатып алу шартының уақытысына қара. Егер ол 15-ші жылдан бұрын болса, өзінің орталығын, халыққа қызмет көрсету орталығына бар тіркеуге өткізсін. Тіркеуге өткізсін. А егер 15-ші жылдан кейінгі болса, сол сатып алу шартын жасаған нотариусқа барсын. Нотариус жаңағы мен айтып кеткен ENIS базасы арқылы тіркеуге жібереді. Меніңше тіркемей қалған сияқты бұл кісі. Бәрекелді. Бізге хабарласып отқан тағы да көрермендеріміз бар. Бізге кәдімгі телефон арқылы, ұялы телефон арқылы және WhatsApp хабарламасы, WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы да хабарласып отқан көрермендеріміз бар. Сондықтан бір-екі сұраққа WhatsApp желісі арқылы шығып жатқан көрермендерімізге кезек берсек. Сәлеметсіздер ме, мен сауда жасаймын. Бір қыз куәлігін беріп, қарызға 30 мыңға зат алды. Ертең әкеліп беремін деп. Бірақ келмеді, ақша бермей кетті. Не істесем болады, ол адамның жұмыс орнын білем. Бір жылдан асып кетті, келмеді. Демек, басқа куәлік жасатып алған ғой дейді. Енді бұл кісі барып, ол кісінің негізі, не дейді, жаңа полицияға барып, өтініш заявлениені жазу керек шығар енді. Ал жоғалған ол кісін жоғалды деп кез келген жаңа пропискасы болса тұрақты тіркеу кез келген халыққа қызмет көрсету орталығына барып жаңағы мемлекеттік бажын төлеп ол кісі мүмкін оны алып алды уже. Енді осы жерде бір мәселе, яғни халыққа түсінікті болу үшін айтайық. Әлбетте куәлікті қайтадан оңай алған, жоғалған жағдайда қалыпқа келтірген жақсы ғой. Бірақ осындай жағдайлар жиі болып кетпеу үшін бір шаралар бар ма? Мысалы, куәліктерді қанша уақытқа дейін қайтадан қалпына келтіруге болады? Қалыпқа келтіре берсе болады. Ондай жоқ та? Ондай жоқ. Заңда көрсетілмеген. Сіз мысалы Қазақстан Республикасының азаматысыз, сіз келдіңіз, мен жеке куәлігімді жоғалтып алдыңыз десе, сізден ешкім бас тартпайды. Сізге біз алдыңыздағы набыр жаңа мемлекеттік мейірімділігі ғой, иә. Жасап береміз қайтадан. Бұл енді жаңа қарызға ақша беріп жатқан адам өзін ақша беріп жатқан кезде оны нотариал түрде бір куәландыратын бір қағазын алып жатса, онда ары қаратай сотқа шағымданатындай, прокуратураға шағымданатындай бір құжаты болады да, а қазір енді мынаның бәрі бір сөзбен ғана қалып қояйын деп тұр да. Бізді көріп жатқан дүкендегі сатушылар болса, оларға ескертейік, енді бұдан былай куәлікті ала салу деген нәрсе бұрынғы уақыттың дүниесі, қазір енді онымен айналыспай, қазір оған сенуге болмайды екен, кәдімгідей нотариалды куәландырмаса құжат алғанға болмайды екен. Ассалаумағалейкум, сұрағым алимент неше жасқа дейін төленеді дейді. Енді 18 жасқа дейін төленеді ғой. Иә.
Familiyadan EF, OF degenleri de alıp tasın. Dəl sizlerge kajetli yeah. Sorağı yendi geldi o deyim. Kedi sizlerge hatı yoktu sorağı kep kalabatır. Ayıp kabirmenizler. Sizler yendi jalpı memleketik kizmetten gelip durganın deyim. Barlığın bilet deyip karaydı o halkı sizge. Sizlerge senim jatır. Familiyadan EF, OF degenleri de alıp tasınız kelse, nege onu kıyındat çöbergen? Kıyındatkan jok. Osudan 5-6 ay burun men özüm osu taqırıpqa kelgen etim. Osu yaqta köp degen xalqlarga javob bergenmiz misalı. Ол өте оңай. Бізге келет, халыққа қызмет көрсету орталығына мемлекеттік бажын төлейді. Өзінің талабы бойынша мен алып тастайым десе, өтініш жазады. Өтініш жазғаннан кейін 5 жұмыс күні қаралады, жаңадан туу туралы куәлік беріледі. Жаңағы мысалы, мен аты жөнімді айтайын, Дәуренбаева Гүлнұр Әуесханның осы, мен Дәуренбай Гүлнұр Әуесхан қызы деп, болмаса Әуесхан қызы Гүлнұр деп. Ол адамның қалауы бойынша өтініш қабылдап аламыз. 5 күннен кейін құжатын алады. Сонымен жаңағы бізде айттық қой, көші-қон полициясының қызметкерлері бар. Сол кісілерге барып, жеке куәлік алып алады. Керек болып жатса, қолына анықтама береміз. Аты-жөнін ауыстырған туралы анықтама. Яғни ол басқа құжаттарға қатысты бір қиындықтар туындап тұр, өйткені біздің елдің түсінігінде бар қорқыныш сол ғой. Өз куәлікті ауыстырсақ, бүкіл жерде фамилияны ауыстыру керек екен, ана жақтан бастап ертең үйдің мәселесі, ана мәселе деген. Үйін деген бар ғой енді. Иін ауыспайды. Көбісі ойлайды, мен аты жөнімді ауыстырып жетсем, иінім ауысып кетеді деп. Ол мүлдем ауыспайды. Мысалы, жаңағында құжаттарға келетін болсақ, үйдің құжаттарына біз деген корректировка деп жазамыз ғой. Біз базамен өзгертіп береміз. Келесі ол кісі анықтама алған кезде аты жөнінің бәрі сол кісінің атымен шығып тұрсын деп. И қолында анықтама болады, куәлік болады, апеременный фамилия мен отчество. Жаңа аты жөнін ауысқаны туралы куәлік. Егер ана белгілі бір біреудің ұмытшақтығымен басқамен ол жасалмаған жағдайда қолындағы қағазымен оны реттеп алуға болады. Болады. Бәрекелді. Шетелдік азамат қанша уақытта Қазақстан азаматтығын ала алады дейді? Соған қарағанда бір шетелдік азаматты жарғып атқан адам болса керек. Енді ол көші-қон полициясының қызмет түрі мемлекеттік. Бірақ 5 жыл бізге келіп жатады ғой, жаңағы ықтияр хат дейді, оралман куәлігі дейді. Сол ықтияр хатты 5 жыл осы жерде тұрған азаматтарға бір белгіленген құжаттарын тапсыру арқылы оны көші-қон полициясына барып қана алады. Ол қандай құжаттар, оның ортасында өте көп бір нелер бар да, пункттар көп, оны енді шыны керек біз айналыспаймыз, сол себептен ол көші-қон Қазақстанның азаматы болу оңай емес дейсіз ба? Иә, Қазақстан азаматы болу оңай емес. Біз тек қана Қазақстан азаматтарына ғана қызмет көрсетеміз. Халыққа қызмет көрсетіп отырмыз. Енді мынау өте бір маңызды сұрақ сияқты, жоғалған құжаттарымды біреу тауып алып, өз керегіне пайдаланбас үшін қорғау жолы бар ма дейді? Қорғау жолы жоқ, оны қалай... Яғни мысалы, ол кісінің құжатымен бірдеңелер, яғни бізде бүкіл Қазақтың қорқынышы сол ғой, енді бір ұрлық жасап қоя ма, кредит алып қоя ма, несие алып қоя ма, жоқ біреуді алдап қоя ма, сол құжатты пайдаланып деген сияқты. Енді қазіргі цифрланған заманда, бұрын кредит алып қойды деп көп айтып отыр, қазіргі цифрланған жағдайда ол мүмкін емес. Себебі біз біреудің жеке куәлігін тауып алған жағдайда да, банкке барса да, қай жерге барса да, жеке идентификация личности дейді ғой, жеке тұлғаны куәландырады. Каспиға кірсеңіз де фотофиксация ол мүмкін емес. Сол сияқты жердің де, үйдің құжаттарын тауып алған жағдайда, тауып алған адам ештеңе істей алмайды онымен. Және де біз кез келген адамды келген кезде жеке куәлігімен жаңағы иіні бар ғой, иінімен телефон нөмірін байланыстырып қоямыз. Ол кісінің атынан бір жерге тапсырыс берілсе, кредит сообщение, есіме сообщение автоматты түрде келеді. Сіздің атыңыздан осыны даже болады бізде, біз қызмет көрсетіп атқанда ол кісіге уже есіме сообщение келіп отырады. Сіздің атыңыздан осы-осында құжаттар өткізіліп жатыр деп, өткізілді, бағалаңыз деп. Қазір қорқатын түгі де жоқ. Мысалы, бір-біріне байланғандығының пайдасы бар. Байланыстырып қойғанбыз, иә. Да, екінші бір айтып кететін нәрсе, SMS сообщениен бір адамдар нөмір тіркелмей қалып жатады. Екінші бір айтатын электронды цифрлық қолтаңба барлық адамда қаз бар. Үлкені болсын, қарты болсын, орта жасы барлығы бар. Өтініш, егер сіз жеке куәлік болса да, басқа да бір құжаттарын жоғалтып алған болсаңыз, жеке кабинет деген болады. Сол жеке кабинетке жиі қарап тұрсаңыз, қандай қызмет түрі алынып жатыр электронды түрде, соңынан қандай қызмет, өзіңіз жеке кабинетте, соның барлығы шығып тұрады. Егер соның ішінде сізге таныс емес бір анықтамалар алып,
немесе халыққа қызмет көрсету орталығына бір деңгейлі тапсырсаңыз, сіз міндетті түрде уже ары қаратай жаңа халыққа қызмет көрсету орталығына барып, 1414 колл-центріне барып, уже жаңа алдын аласыз да. Сол үшін мен жақтан бір совет кеңесті электрондық қолтаңба арқылы жеке кабинетке кіріп жиі қарап тұрғандарыңыз дұрыс болады. Бәрекелді. Яғни осы электронды сауатты болсақ, бұл көп нәрсенің ішінде де алдын алады. Қатты бұрынғыдай қатты қорықпасақ болады. Бұл мемлекетіміздің қауіпсіздігінің бір үлкен белгісі екен. Енді үлкен өте қуанышты. Қуанышты жаңалық, өте жақсы. Тыңдап отырған көрермендерімізде бір мәзмені болып қалды деген ойдамыз. Бізге хабарласып отырған тағы бір көрерменіміз бар. Келесі кезекте соған берсек. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз. Дұрыс естілмей жатыр. Бізге енді режиссер жетісіп тұр. Негізгі сұрағы туу туралы куәлігін жоғалтып алған екен. Соны қалай қалпына келтірсем болады деген сұрақ. Туу туралы куәлігін жеке куәлігімен өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша халыққа қызмет көрсету орталығына барып өтініш білдіреді. Баж салығын төлеп 3 жұмыс күнінде алады. Ешқандай қиындық жоқ. Бәрекелді. Енді бізге сұрақ өте қаптап жатыр. Енді біздің уақытымыз да шектеулі болғанына байланысты мен рет-ретімен сіздерге қоя берейін. Сіздер баршасына жауап беруге тырысыңдар. Енді халықтың көңілін қалдырмайық. Барлық документтер үймен бірге өртеніп кетсе, тез қалпына келтіріп алудың жеңіл жолы қандай дейді? Кесін халыққа қызмет көрсету орталығына. Пай этапына біз деген жасап береміз құжаттарын. Ешқандай құжат жоқ болса да, ол базаға қарап отырып, иә? Иә. Біз жаңағы жеке куәлігінің ин арқылы базадан қандай мүлік тіркелгені, соңысы барлық шығып тұрады. Сонымен телінұсқаға береміз. 3 күн, одан кейін госактісін алуы 4 жұмыс күні, техпаспорт алу 5 жұмыс күні. Яғни по этапына бір 12, бір 2 апта төңірегінде барлық құжаттарын алуына болады қолына. Бәрекелді. Тағы хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Келесі кезекте телефон сұрағына берсек. Саламатсыз ба? Үйді аударам деп атыр ғой дейді. Қайтыс болды дейді ма? Қайтыс болды дейді енді. Ол сұраққа жауап бер кетсем, иә? Бұл кісінің күйеуі қайтыс болып кеткен екен мамыр айында. Енді соны өз атыма аударам ба, жоқ балалардың атына аударам ба, сол мәселені шешемін. Бұл мәселеңізді бағана айтып кеткендей, жаңа қайтыс болған кісінің тіркеуі бойынша нотариусқа барып өтініш білдіресіз. Енді жаңағы мұрагерлікте екі бөлек бар. Жаңа әйелі не күйеуі, ол бірінші кезеңдегі мұрагер, екіншісі ол бала шағасы. Енді бала шағасы анасына берем өзімнің жаңа долямды дейді, оның барлығын анықтайтын нотариус. Ол жаңағы балалары қайтыс болған кісімен, ата-анасымен бірге тіркеуде болған болса, ол бала міндетті түрде алады өзінің үлесін. Егер ол бала жаңа ата-анасымен тіркеуде болмаса, ол анасына в пользу матери дейді ғой, бере алады, бас тарта алады. Бірақ бұның барлығын анықтайтын нотариус. Сол үшін 6 айлық мерзімді өткізіп алмай, жаңа нотариусқа барып өтініш беріңіздер. Бәрекелді, үлкен рахмет. Енді көптеген сұрақтар бар. Осыған ұқсас та сұрақтар бар. Міне, ассалаумағалейкум, Монғолиядан келгенмін дейді. Туу туралы куәлікте фамилия қате жазылған. Жеке куәлікте де солай жазылды, енді түзету үшін не істеу керек дейді. Ахат бөліміне барады. Өйткені біз айттық қой, жаңа тағы айтып кетейін, біз тек қана Қазақстанның ішіне ғана запрос жібере аламыз, өтініш. Енді ол болады, бізде қандастарымыз бар, мысалы Қытайдан келген, Монғолиядан келген, Ресейден келген, оның бәрі Ахат бөлімі өздері хат арқылы жауап алып түзетіп береді. Бәрекелді. Осы куәлікке қатысты сұрақ өте көп екен. Оф еф мәселесіне байланысты дейді. Кеңес үкіметі кезінде көбіне ә, ә, ә әріптерінің орнына и, о, а деп тегіміз бұрмаланып жазылған. Түзету мәселесі қалай дейді? Енді мысалы ол оңай. Сөз аттың мағынасы ауысып кетпеу керек. Мысалы Идрис деп жазылып кетсе, біз оны Ыдырыс деп өзгертіп бере аламыз. Енді оның аттың мағынасы өзгеретін болса, біз онда уже ол атын ауыстыру болып есептелінеді. Иә. Мысалы қандай аттар болады? Орысшадан аударылған аттар бар ғой міне. Бір
орыстың алфавитінің әрпін қазақ алфавитіне ауыстырып бере аламыз. Жаңағы закон о браке семье дейді ғой. Соның 357-ші тармағында бар ол. По национальной традиции деген. Бірақ ұлттық нақыштарға байланысты өзгерту. Бірақ орыс алфавитінің әрпін қазақ алфавитіне. Бірақ қазақ алфавитіндегі бар әрпті басқаша әріпке өзгертуге болмайды. Ол уже перемена болып есептеледі да. Ал енді осыған тағы бір тоқталсақ, енді бір жас ортаға келген кезде атын өзгерткісі келетіндер неше түрлі адамдар болады ғой. Ондай оны болады ғой, оның жолдары қандай? Мысалы, сіз өзгертем деп келдіңіз деге. Келдім дейік. Сіз мысалы жұмыс істеп жатсыз, осы асыларына да. Мені асыларына да Ержан деп атайды деп сіз бізге келдіңіз. Осы жақтан анықтама береді. Біз деген жаңа кешіріңізсің атыңызды сырым. Иә. Сырымды біз бәріміз Ержан деп атаймыз деген жаңағы жұмыс басшысы. Бір жапырақ қағаз береді екен. Қағаз береді, иә. Сіз келесіз, міне мен жұмыста бәрі Ержан деп атайды, мен атымды сырымнан Ержанға атағым келеді деп. Соны біз основание дейміз ғой, жаңа негіз ретінде қабылдап, сіздің атыңызды ауыстырып бере аламыз. Енді ерекше аттар болмайды. Мысалы, келеді адамдар бір ойдан шығарып алған атты айтады. Мен осында атқа енді жас өспірімдер бар, ата-анасымен келеді. Біз айтамыз, мына центр аномастики деген бар, сол жақтан жаңағы неблагозвучный аттар болады. Қойылмайтын аттар болады. Иә, иә. Біз енді Айжан Мадинаға өзгертем десе, ол оңай. Жаңағындай мектептен құжатын алып келеді. Болмаса, Айжанды Айшвария Райғыл оқиын дейді адам болса, міне мен көршім солай атайды. Сен нотариус арқылы көршісі өтініш білдіреді. Міне мен олар болады ауыстыруға. Оңай. Айжанды Айшвария Райғыл оқиын дейді ғой. Мадина ол. Бапқа сәйкес 107. Желание носить сложившееся имя в жизни деген бар. Статья сол бойынша. Яғни оның негізі осы заңға сүйенеді. Яғни өмірде бір қалыптасқан атауына. Осы заңға сәйкес негізі бар болса. Елдің бәрі мені былай атап кетті, ендеше мен осылай аталып кетті. Жоқ, өмірде аталып жүрген адамдар бар ғой. Құжатта бар, басқаша, өмірде басқаша. Өзіміздің де жақын жолдастарымыз бар. Олар міндетті түрде бізге келеді, 2-3-4 суретін алып келеді. Өтініш жазамыз, жаңа негізгі анықтамасын негізгі ретінде аламыз да, 5 жұмыс күніне АХАЖ бөліміне өтінішін тапсырамыз, ол бізден құжатты алады. Мысалы, маған 2-3 күн бұрын бір қазақ жігіт келді. Кезінде енді көршілер орыс болған ба, енді білмеймін енді, атын Володя деп қойып жіберді да кешсіз. Бірақ бәрі Болат дейді екен. Соны Болатқа ауыстыруға біз сол негіздемесін алып кепті, еш жерде жұмыс істемеймін деп түсіндіріп айтқам. Бәрін жаңа кеңес беріп жібергем, соның екі көршісінен алып кепті. Біз Болат деп атаймыз деп. Ауыстырып жібердік, ол кісі, иә, нотариалды түрде уже туу туралы куәлігі бүгін шығыпты Болат деп. Сонымен соны негіздеме ретінде уже атын ауыстырып алады. Ары қаратай жеке куәлігін ауыстырады. Өздеріңізге кеңес беріп, әйтеуір ары қарай жәрдем беріп. Береміз. Туу туралы куәлігімен алады, сосын жеке куәлігін ауыстырады. Толық қызмет жасайды деген дейсіздер ғой, үлкен рахмет сіздерге. Иә, иә. Кезек сіздерге келіп бәрін істете беруге болады екен ғой деп отыр. Жан жақтымыз. Мына бір жақсы сұрақ келген екен. Мен коммерциялық бағытта жер сатып алдым. 2009 жылғы 1990 айында шешіммен жер берілген болатын. Жер инспекциясы енді маған сотқа беремін дейді. Өйткені 2009 жылы ақпан айында жер аукцион арқылы беру керек екен. Мен енді ол жерге дүкен соғып жатырмын. Енді істесем болады дейді. Ақпан айында жер инспекциясымен шешіммен беріліп болған. Айында, 1990 айында шешіммен беріліп болған. Бірақ 1990 айында шешіммен берілген дейді. Ақпан айында аукцион болу керек деген де ақпарат бар. Екі ақпарат бірден сәйкес келмейді сияқты. Енді закон обратной силы не имеет дейді ғой. Жеке меншігін, жеке меншік құқығын растайтын қаулысы тіркелген болса, ол болған болса, тіркелген болса, екінші қаулы ол жерге шығу мүмкін емес. Тіркелмей қалған уақытында. Не тіркелмеген, немесе оны алғанда жаңа жеке меншік құқығын растайтын құжат дұрыс болмай тұр бұл кісінің өзінде. Сол үшін бұл кісіге кеңес, халыққа қызмет орталығына қолындағы бар құжатымен бізден кеңес алсын. Құжат көрмей бұл мәселені былай айту қиындау. Қиындау. Себебі қазір қате айтып кетсек, ол да дұрыс болмайды, бұл жерде құжат қарау керек. Бірақ менің ойым солай. Алынбаған сияқты бұл кісінікі. Аукцион деген енді бәрекелді. Сұрақ, үйіміз анамыздың, ғой деймін, анамыздың атында, ол кісі 2014 жылы қайтыс болып кеткен. Жұбайы апамыз бар. Атамыздың атында ғой, жұбайы апамыз бар. Апамыздың атын ауыстыруға көп уақыт қажет ете ме?
Бұрын Ордабас ауданына қарасты болған, қазір Шымкент қаласына ауысқан, қала аумағына кірген дейді. Яғни жердің өзінің. Осы уақытын өткізіп алған, енді сот арқылы уақытын қайтадан талап ету керек. Кісіге бірінші нотариусқа барып өтініш білдіру керек. Ары қаратай заңды бағытын нотариус шешеді. Себебі нотариустар сотқа жүгіну арқылы мұрагерлік бере алады, өзінің құзырында да бар бере алатын. Оны тек нотариус. Я ол жаңа болған жағдайдың ауырлық жеңілдігіне байланысты. Не өзі береді, не сотқа жүгінеді. Сотқа жүгінеді. Соттың шешімін алып, содан кейін мұрагерлік құқық беретін нотариус. Уақытын өткізіп алған ғой. Уақытын өткізіп алған. Сол үшін нотариусқа барсын. Мұрагерлік уақыт ашылады ғой. Сол уақытын өткізіп алып тұр ол кісі. Бәрекелді. Енді мына сұрақ жаңа бір әңгіменің басын ашып кеп, елдің бәрі қызық болды ғой деп, сонда енді бір ашып тағы бір айта салайық. Бос жатқан, иесі жоқ жерді үкіметтен сатып алуға бола ма? Жолдары деп те Алматы қаласына хабарласыпты. Қандай жолдары бар дейді? Енді бос жатқан жердің координатын білсе, яғни адресін, координаты дейді. Бос жатқан жер тапса деген. Иә, бос жатқан жер тапса, бар болса ол өзінің әркімнің жеке құқығында бар, барып әкімшілікке өтініш жазады. Мынау жерді маған жеке меншікке беруді сұраймын, немесе жеке меншікке бере алмасаңыз, маған сатып алуыма рұқсат беруіңізді сұрайды деп акиматқа. Біздің халық жанағы. Халық қызметі. Ой, жоқ, жоқ. Городской акимат дейді. Қалалық әкімшілікке барып өтініш білдірсін. Өтініш білдірсін. Сол арқылы егер ол шынымен бос жер болса, өзінің атына тіркеу керек. Оны әкімшілік қарастырады. Әкімшілік қарастырады. Бір ай комиссиясы қарастырады, ол жағын енді нақтырақ сол әкімшіліктен жауап алады. Бәрекелді. Тағы бір сұрақ. Шетелде туған балалар ешқандай құжат алмаған болса, елде оған құжат алуға қалай көмектеседі дейді. Шетелде неге? Қай шетелде именно мен Дубайға барып түнеген деді. Консульство арқылы алынады ғой. Иә. Елшілік арқылы. Елшілік арқылы алынады ғой. Иә. Ол мүлдем алынбай қалуы мүмкін емес. Яғни ол тіркеуде бар адам болса, Қазақстанның азаматы болса, қай жерде болса да оған жәрдем беріледі. Барлық жерде құжат беріледі. Енді бір соғыс тойлықтасын. Болып жатқан елдер болса, сондай жағдайлар болып жатыр ғой мысалы. Иә, иә. Сирия деген сияқты Ауғанстан бір соғыс бар. А, оны баланы тығып көрсетпей, сондай жағдайда жаңа программамен бері қоныс аударса, онда үкімет тарапынан толық көмек көрсетіледі, беріледі. Бірақ қалай беріледі, оның бәрі көші-қон мен АХ бөлімі шешеді. Бәрекелді. Тағы бір сұрақ. Қазір орысша куәлігімді қалай ауыстырсам болады? Мерзімі келген жоқ әлі дейді. Орысша болғанда тіл орысша ма екен? Ол куәлік деген қаз 10 жылға беріледі. Бұрынғыдай 25, 45, одан кейін ең соң 95 еді ғой. Қаз ондай деген жоқ. Жоғалтып алдыңыз ба? Кез келген уақытта өткізсеңіз 10 жылға беріледі. Мен уақытым келген жоқ, ауыстыра алмаймын деп жүретін кісілер бар. Кез келген уақытта ауыстыра беріңіздер. Өйткені қазір жеке басын куәландыратын құжат, паспорт шетелдік 10 жылға беріледі. Орысшадан деген түсініксіз да? Иә, сонсыз түсініксіз. Орысшадан деген аты жөнін шығар, өзгерту керек шығар, қазақша. Солай сияқты. Ол тұрақтар бойынша. Ол үшін ту туралы куәлігін алдымен өзгертіп аламыз жаңа. Айтып кеттік қой сол сияқты. Бәрекелді, енді біздің бағдарламамыздың аяқталуына да санаулы уақыттар қалған екен. Сондықтан бір негізгі нәрселерді айтып кетсек, қарапайым адамдар енді ол куәлігін жоғалтпай ақ қойсын, құжаттарын жоғалтпай ақ қойсын, бірақ осы электронды үкімет дейміз, халыққа қызмет көрсету орталығымен байланыста болу үшін қандай нәрселерді анық білу керек, яғни өздерінің қай құжаттары толық болу керек, ЕГОФ-тағы жаңағы өзінің жеке кабинеті, электронды кілті деген мәселелерде бізде елдің бәрі жалпылама кілті бар деп айтқанмен барлығы бірдей хабардар бола бермейді да. Сонда қалай кіреді, қай жерге кіру керек, нені білу керек, қандай құжаты бар екенін ескеру керек, соны бір естеріне салып өтсек, сонымен бағдарламамызды аяқтайтын сияқтымыз. Жеке куәліктерін жоғалтсаңыздар, халық қызмет көрсету орталығына кеп, қайта алуларыңызға болады. Мысалы, ЕЦП ключте тез беріледі. Оны да береміз. Және цифрлық документтерін мен кесе де болады. Мысалы, біз сұраймыз, қолыңызда цифрлық документ бар ма деп, жаңа мобильді телефоннан көрсетеді ғой, ЕГОФ мобайлға. Онымен біз қабылдай береміз. Қазір кез келген құжатты тез телнұсқасын алуға болады. АХ бөлімінен де. Бәрекелді. Сіз алып қойсаңыз болады ма? Қолыңдағы енді тексеріп тұру деп тұрсыз ғой, енді оны қолыңдағы мүліктің құжаттары бар болса, артында мемлекеттік тіркеуі бар ма, жаңағы мөрі бар ма, соны бір көріп қойсын. Себебі көп үлкен кісілер құжаттарын бүйтіп тығып, балаларына көрсетпей сөйтіп отырады. Соны бір
кейін жүгіріп жатады да, соны бір тексеріп қойсын. Оны да электронды қолтаңба арқылы жаңа анықтама бар, мүліктің бар жоғын анықтайтын анықтаманы шығарғанда бірден көрініп тұрады. Қандай құжат тіркеуде бар, қандай құжатына қолында құжатпен салыстырады да, тіркеу бар, тіркеу жоқ екен. Сосын бір құжат тіркеуде болмаса, онда халыққа қызмет көрсету орталығына келсе, біз тіркеп береміз. Соны, бұл енді кеңес бұл үлкен кісілерге. А қалған жастар, орта буындағы кісілер ол барлығын қазір біледі. Енді электрондық порталмен бәрі қолданады ғой қазір. Келген жағдайда біз кеңес, мағлұмат беруге дайынбыз. Қабылдап жібереміз. Қабылдап. Бәрекелді, енді өте бір пайдалы бағдарлама болды деген ойдамын. Шынында да өзімізде көптеген сұрақтардың жауабын таптық. Құжатқа байланысты көптеген мәселелерді анық білдік. Шынында да бір қорытындылап айтсақ, бұл құжатқа ықтият болу, яғни бірнеше қорытынды шығаруға болады сияқты. Біріншіден, егер құжатымыз жоғалса, оған еш қайғырудың қажеті жоқ. Қандай құжат болса да, егер біз шынымен тіркелген Қазақстанның азаматы болсақ, бізге халыққа қызмет көрсету орталығы барлық мүмкіндіктерді жасап, барлық жағдайды жасап, және де барлық көмек түрін көрсетеді, яғни тез қалыпқа келтіру. Енді әр қайсының өзінің бір белгілі бір уақыты бар, бірақ өте қысқа уақытта қалпына келтіру мүмкіндігі бар. Бұдан құдай да емес қой, қазір Қазақстанның кез келген жерінен жеке куәлігін ала беруге болады, басына өтеді. Мысалы, сіз Алматыда тіркеуде тұрсыз тұрақты, сіз Астанаға барып жоғалттыңыз, Алматыға келе алмай тұрсыз, Астананың кез келген халыққа қызмет көрсету орталығына барып алсаңыз болады. Барлығында ортақ бір жүйе бар ғой, жүйе бар, цифрлық жүйе бар. Біз бұрынғыдай талап етпейміз, сіздің мына мекенжайда біздің ауданның адамы емес, біздің ауданда тіркеуде жоқ деп талап етпейміз. Кез келген құжат қабылдай береміз, қандай бөлім болсын. Екінші бір шығып жатқан қорытынды, барлығы электронды дүниеге, біз енді қадам басып келе жатқан мемлекетіміз ғой, барлығын енді цифрландырып жатқан мемлекетіміз. Сондықтан кейбір қағаз құжаттарды да ұмытпай, оларды да бір тиянақтап, бір қарап қою керек. Барлығы тексер толыққанды цифрландырып болды деген. Жеке мүлікке байланысты құжаттар. Бұл жерден жеке мүлікке байланысты, жеке мүлікке байланысты құжаттардың барлығын қағаз күйінде де анықтап, оларды бір тиянақтап қарап отыруымыз керек деген қорытынды шығып жатыр. Бәрекелді. Сондай-ақ бүгін енді бір өзімізге бір жаңалық болған, елге де бір жақсы пайдалы болған деген менің ойым. Мынау жеке куәліктегі бір кейбір атты ауыстыруға байланысты, атты қазақыландыруға байланысты көптеген іс-шараларды өте аз уақытта жасауға болады екен. Яғни бізде бүкіл осы халыққа қызмет көрсету орталығына байланысты өкінішке орай елдің арасында бір олдың бір әуресі көп сияқты, барсаң бір көп құжатқа қол қоятын сияқтысың, көп құжатты ауыстыратын сияқтысың, сондай бір көзқарас қалыптасқан ғой. Оның негізі жағдай олай емес, сәл ізденіп келетін болса барлық нәрсені қалпына келтіруге болатындығына көзіміз жетті. Халыққа не тілейсіздер? Сонымен бітірейік. Халыққа тілейтінім, документтеріңізге, құжаттарыңызға мұқият болыңыздар, қорықпаңыздар, жоғалтпасаңыздар келіңіздер. Қазақта сөз бар ғой, ауруын жасырған әшкере болады деп. Келіп, айтып, жоғалттым деп бүткіл мүмкіншілік бар жасап алуға. Бәрекелді. Менің де айтар кеңесім сол, енді ең бастысы қазіргі ахуалға байланысты барлық қазақстандықтарға денсаулық тілеймін. Қандай жағдай болмасын, бұл құжатпен байланысты болса да ешқандай уайымға салынбай құжаттарыңызды телінұсқасын шығаруға әрбір жерде халыққа қызмет көрсету орталығы көмектесуге, кеңес беруге, қабылдауға дайын. Ешқандай қорықпаңыздар, ең басты аман болайық. Бәрекелді. Біздің осы бүгінгі бағдарламамыз шынында да көптеген көрермендерге өте пайдалы болды ғой деп ойлаймын. Осыдан кейін сіздердің енді халыққа қызмет көрсету орталығына келушілердің саны бір екі есе, үш есе көбейіп кетеді деген үміттеміз. Сіздерге үлкен рахмет, құрметті көрермендер. Дәл осы сәтте біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Бізбен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Құжаттарыңызды жоғалтпаңыздар.